1991 жыл тәуелсіз ел атанып, аяғынан тәй-тәй басқан республикамыз бен оның халқы үшін ерекше жыл. Сол күні республикамыздың аспанында қазақ елінің өз жалауы желбіреді. Елдігімізді танытар ел таңбамыз қабылданды. Мемлекеттік тудың авторы кім? Мемлекеттік тудың авторы суретші Шәкен Ниязбеков. Сол шағында матаның қызыл түсті жолақтық, мұратындай атаның әсем өрек ол ұлттық. Аружан, саған сұрақ, мемлекеттік елтаңбада нелер бейнеленген? Мемлекеттік елтаңбада шаңырақ, қоспырақ, жұлдыз, Қазақстан жазуы бейнеленген. Көгілдір көктің жүзінде шаңырақ күн оқ нұр, мәңгі сөнбес күйінде маңдайдан жұлдыз туыпты. Гүлнұр, саған сұрақ, мемлекеттік әнұранның сөзін жазған кімдер? Мемлекеттік әнұранның сөзін жазған Жұмекен Нәжмеденов және Нұрсұлтан Назарбаев. Жан даусы халқымның шабыттана шырқалар, киелі сөз саздауен, шырқағанда нұр тамар. Біздің рәміздерін, соның ішінде қасиетті көк байрағымызбен ел таңбамызды, өз әнұранымызды, өз жанымыздай қастерлеу, оған зор құрметпен қарап, тұмардай сақтау бәріміздің абыройлы міндетіміз.